Мәншік Мәметов атындағы Қызылорда педагогикалық жоғарғы колледжінде кітап оқуға құштар орта қалыптасып келеді. Студенттерді кітап оқуға бейімдеп, шығармашылықтарын шыңдап жүрген жас толқын ұйымы қазіргі таңда үш тілде әлем әдебиеттерін оқуға машықтанып жүр. Осы кезге дейінгі үш жыл ішінде көптеген додаларға қатысып, облыстық республикалық жарыстарға қатысып, жүлделер иеленген. Осы үш жыл ішінде жеткен жетістіктерінің нәтижесін екі ұшыма өлеңмен жеткізсем. Мен қазақпын, мен ежелден мықтымын, қасқыр халқым түлкі өмірді жықтымын, ерлік, елдік, бимен шешен тоқысқан қазық көрсем, тарихымның түкпірін. Мен қазақпын, мен ежелден батырмын, тау үстінде таңымдымын атырдым, қазақ атын бар әлемге танытып, елде бейбіт өмір кешіп жатырмын. Колледж жанынан құрылған ұйым ұлықпан секілді 200-ден аса шығармашыл жастың басын біріктірген. Мақсаты білім алушылардың кітапқа деген қызығушылығын ояту. Ал әдебиеттің мәнін тереңнен ұғындыру үшін танымал тұлғалармен кездесулер жиі ұйымдастырылып тұрады. Мәншік Мәметов атындағы Қызылорда педагогикалық жоғары колледжінде оқуға құштар жоба аясында біршама жұмыстар атқарылып келеді. Мен өзім жетекшілік жасайтын жас толқын шығармашыл жастар үйірмесі де осы жобаның дамуына өз үлестерін қосып келеді. Жас толқын шығармашыл жастар үйірмесінің құрамында 200-ден аса студенттер бар. Бұл студенттер өз уақытын тиімді пайдалану мақсатында осы биыл ғана ашылған коворкинг орталығына келіп, өздерінің оқыған шығармаларын, өздерінің жадынан шыққан туындыларын келіп, пікірлесіп, ақылдасып, қызықты уақыттар өткізеді. Ендігі біздің алға қойып отырған мақсатымыз, мектеп барысында бізде қазір байқап отырмыз, оқуға құштар мектеп деген орта қалыптасып келеді, ал енді біз өзіміз колледж арасында да сондай орта қалыптастырсақ деген менің өзімнің мақсатым бар, ұсынысым бар. Басқа колледждермен бірге оқуға құштар орта қалыптастырып, студенттердің кітап оқуға деген қызығушылығын арттыру. Ұйым мүшелері әр айда қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде үш кітаптан оқып бітіруі тиіс. Оны талқылау үшін колледжде арнайы коворкинг орталығы ашылған. Жастар осы орталыққа келіп пікір алмасады. Осы айда олар Аймауытовтың Ақбілек, Мұратбековтың Жабай алма, Твеннің Приключения Томас Сойера кітаптарын оқыпты. Осы біздің колледжге түскелі бірінші курстан бері жас толқын шығармашыл жастар үйірмесінің белсенді мүшесімін деп айта аламын. Жас толқын шығармашыл жастар үйірмесі бізге тек қана шығармашылық бағытта талантымызды дамытуға ғана емес, болашақта нақты тұлғасы қалыптасқан кәсіби маман ретінде қалыптасуымызға көп септігін тигізді деп айта аламын. Не себепсен ертең біз мамандығымызбен жұмыс жасаған кезде түрлі жарыстарды, түрлі шараларды ұйымдастыру кезеңде бізге ұйымдастырушылық қабілетіміз жоғары дамыған маман ретінде қалыптасып, осы жерден қалыптасып шығамыз деп айталам толық. Осы колледж табалдырығын аттағаннан бері түрлі-түрлі жарыстарға қатысып жатырмын. Және менің бойымдағы шығармашылықты ашқан осы жас толқын шығармашыл жастар үйірмесінің шынайы жетекшісі Меңдібаева Мөлдір Болатбек қызына мың алғыс айтамын. Өйткені осы колледждегі ең талантты деген студенттердің бойындағы ізденімпаздықты ашып осы біздің үйірмеге қосып жатыр. Біз осы үйірме арқылы өзіміздің шығармашылығымызды әрі қарай дамытып, бұдан да биік жетістікке жетіп жатырмыз. Шығармашылыққа деген махаббатымның арқасында қазір мен жас толқын шығармашыл жастар үйірмесінің негізгі белсенді мүшелерінің бірімін. Қазіргі уақытта жасалған көптеген еңбектерінің жеңісі бұл жыл қорытындысы, жыл үздіктері байқауында қауырсын қалам номинациясымен марапатталдым. Кітап оқыған адам тіл байлығы, сыпайылығы мен мәдениеттілігі сияқты ізгі қасиеттерімен дараланып тұрады. Бір қуантарлығы телефонды кітапқа алмастырған жастардың қатары жыл сайын артып келеді. Әсемгүл Халила, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.